Былтыр тұтынушылар құқығын қорғау департаментіне тұрғындардан 700-ден астам арыз түскен. Олардың ізімен тиісті шаралар қабылданып, тұтынушылар 12 миллион теңгесін қайырып алды. Тілшілермен жүздескен департамент өкілдері атқарылған жұмыстар жайын баяндап, жоспарлармен бөлісті. Жыл басынан 235 тұтынушының өтініші қаралып, 7 миллион теңгенің қаржысы қайтарылды. Осы орайда департаментке онлайн өтініш тастауға да болады. Өз кезегінде тұрғындардан түскен шағымдардың ізімен құқық бұзған заңды тұлғалар бақылауға алынады. Мәселен, осы кезге дейін Сулпак, Арена С, Технодом сияқты дүкендер тексерілген. Сейчас очень много жалоб. Көп жағдайда сапаның төмендігіне қатысты шағымдар жиһаз, пластикалық терезелерге қатысты түседі. Сондай-ақ косметикалық өнімдерге көңілі толмайтындар да көп. Бірақ бұл саланы біз бақыламаймыз. Тұрғындардың өтінішін біз сотқа дейін жеткіземіз. Ар жағында процеске маман ретінде я болмаса үшінші тарап түрінде қатысамыз. Кездесу барысында спикер тұтынушылар құқығын қорғау саласындағы өзгерістерге тоқталды. Қазір өтінішті қараудың 3 сатылы кестесі енгізілген. Если у потребителя какие-либо претензии. Егерде тұтынушының тауарға немесе қызмет сапасына көңілі толмаса, ол алдымен сатушы мен қызмет ұсынушыға шағымданады. Кәсіпкерлік субъектісі тұтынушының өтінішіне 10 күн ішінде жауап қатады. Егерде заңды тұлғаның жауабы тұтынушыны қанағаттандырмаса, ол екінші саты өкілетті органдарға өтініш жазады. Мәселе егжей-тегжейлі қаралып, соңғы инстанция сотқа жолданады. 2019 жылы құрылған департамент тұтынушылар құқығын қорғау саласындағы қызметін жандандыра түспек. Мемлекеттік мекеме басшысы атқарылған жұмыстарға тоқталып қана қоймай, тілшілердің сауалдарына да жауап қатты. Егер де сатып алған тауарларыңыз немесе көрсетілетін қызметтің сапасы сын көтермесе, департаментке ЕГОП порталы я болмаса 50-00-44 телефон арқылы хабарласуға болады. Рауан Дели, Айбек Санғалиев, Айдос Қисмов, Ақжайық телеарнасы.